Менің есімім Тұмар. Мен өз заманымда Массагет сақтарының билеушісі болған едім. Гректер атымды Томирис деп солай тарихта қалдым. Тағдырымда көптеген қиыншылықтардан өттім. Күйеуімнен жесір болып қалғанда менің халқыма қиын күндер келеді. Парсы патшасы Кир біздің елмен соғыс ашуға сылтау іздеп, өзіне тұрмысқа шығуға ұсыныспен маған елшілерді жіберді. Мен оған келіспедім. Кир патша жауабымды желеу етіп, бізге қарай әскермен жорыққа шығады. Оған қарсы өз ұлым Спарғатты әскермен аттандырдым. Кир біздің әскерді алдап, айламен ұлымды тұтқынға ұстап алады. Оны естігенде мен Кирге мына сөзді жолдадым: «Қанқұмар Кир, жеңіске желікпе. Сен менің ұлымды ашық айқаста қару құдіретімен жеңген жоқсың. Шарап ішкізіп, алдап барып пенде еттің. Ұлымды маған қайтармасаң, ант етемін, қанға қаншама тойымсыз болсаң да, адам қанын сусын қанғанша ішкізермін». Кир шайқасу